Сәлеметсіздер ме? Мен Мұрынжырау Сеңгірбекұлы атындағы Маңғыстау гуманитарлық колледжінің 3-ші курс студенті Қожанзара Сабина. Қазіргі таңда оқып жатқан мамандығым ағылшынша білімі бар математика пәнінің мұғалімі. Адамдар мамандықты жүрегінің қалауы бойынша таңдау керек. Өйткені әрбір адамның болашағы таңдаған мамандығына тікелей байланысты. Өз ісін жақсы көріп, үлкен жауапкершілікпен атқарғанда ғана адам өзін бақытты сезінеді. Ұстаз. Жер деген әлемнің бетін көркеткен, шәкірттеріне шуақ төккен ұлағатты есім. Менің мамандығым мұғалім. Қиындығы мен қызығы мол, осы мамандықты бала күнмен армандадым. Сол себепті 2018 жылы Мұрынжырау Сеңгірбекұлы атындағы Маңғыстау гуманитарлық колледжіне оқуға түстім. Математика пәнін бұрынғыдан жете түсініп, оның қыр-сырын үйреніп жатырмын. Математика бұл барлық ғылымға жол ашатын кілт. Бала жүрегі кішкентай күй сандық. Сол сандықтың кілтін тапсаң ғана ашылады. Мұғалімнің қолында әр кезде сол кілт тұру керек деп Мұхтар Шаханов ағамыз айтқандай, әр баланың жүрегіне жол табу, бала бойындағы дарынды ашу мұғалімнің ең басты міндеті. Мектеп табалдырығында оқып жүргенде IT саласы қатты қызықтыратын. Әртүрлі роботтық техникаларды көріп, соларға деген қызығушылық жоғары еді. Колледжге оқуға түскенде бұл сала бойынша жарыс өтетінін біліп, бағымды сынап көргім келді. Қазіргі таңда интернет заттар құзыреттілігі бойынша қатысып жатырмын. Интернет заттар ұғымы ғылым мен сандық әлемдегі ең жиі қозғалатын тақырыптардың біріне айналуда. Бұл біздің қалай өмір сүретінімізге және жұмыс істейтінімізге көп өзгеріс әкелетін жаңа концепция. Интернет заттар ақпарат жинауға және алмасуға мүмкіндік беретін электроникамен, арнайы бағдарламамен, сенсорлармен және интернетке шығу мүмкіндігімен жабдықталған физикалық объектілердің желісі. Мұндай физикалық объектілер қатарына ұялы телефон, кофе қайнатқыш, көлік және осы секілді көптеген заттар кіреді. Осы заттардың барлығы, егер олар интернетке шыға алса, заттар интернетінің мүшесі бола алады. Жаңа құзыреттілік болғандықтан қызығып, жалпы интернет заттар не екенін білу мақсатында осы саланы таңдадым. WorldSkills 2020 чемпионатында өз бағымды сынап көргім келеді. Чемпионатта көріскенше сау болыңыздар.